Сәлем достар, сіздермен Клонди Плей. Бүгін біз Block Strike деген ойын ойнаймыз досыммен. Оның каналы бар, Хантер қазақша ташер, амандасып қой. Сәлем достар. Қазір біз Block Strike ойнаймыз. Друзьядан кірейін, регионға қосылайық. Шығамыз да друзьяға кірейік. Друзья, друзья, друзья. Енді қазақ, Хантер қазақша ташер. Block Strike новыйдан ойнап жатыр енді. Нүктеме ақ ойындар мен. Ну, новый емес, үшінші уровень енді. Міне жүр. Қазір спокойно ашып кетемін. Қайдасыңдар? Күтіп тұрсың ба, қарап тұрсың ба мені? Ау? Қарап тұрсың ба? Жоқ, мен кірдім. Қарап жүрсің ба мені? Жоқ. Енді. Жүрмін міне. Ой, ой. Ё-моё. Нуб менің көркін ашып тастады. Көріне ме? Қазір стопқа қоя тұрайық. Аштым. Аштым, аштым. Қызылға ауысып кеттім, достар. Қайтадан ауысып кеттім қызылға. Сен өзің ауысыпсың ғой, ә? Жоқ, ана жаңа қызылменмін. Сен анау екеусің. Кәне, мен қайтадан қызылға ауысып кетуге болады енді. Мен көкпін ғой. Білемін, мен қызылмын ғой. М4А деймін. Менде читем не емес андай. Сіз ана бір комментарияда боқтап сөйлеп кеттіңіз. Бір бала, бір адам. Криса, Криса, Криса. Алло. Артынан такси келді. Ау? Өлтіріп тастады. Көкке кірсейші. Как кіре алмай жатырмын ғой, сол ауысып кету керек. Бизон, бизон дей ма? Осы Клони Плейден 10 лайк жиналса, еще 30 лайк, ай, 20 подписчик жиналса, біз стрим түсіреміз. Ё-моё. Мен Block Strike'тан болады. Әзірге Алик Кезет деген тағы не бар ғой? Сондай бір адам, ай, адам деп қой, блогер. Блогер емес, ютубер. Соған кіріп, ойнаңыздар. Лайктарыңызды басып отырыңыздар. Лайктарыңызды басып отырыңыздар. Шынымен. Сен де лайк басып кет бізге, маған. Ё-моё, мыналар. Жоқ, мақар, Мен бір орында тұрмын ғой. Хантер. Бір орында тұрмын ғой. Разнара шығасың ба мен? Разнара шығасың ба? Мен де просто стрел бітіп қалып, сосын мен. Йо, Криса. Адам сразу өлтіріп тастады. Достар, Хантердің дауысы шықпай жатса, кешіріңіздер. Біз скайп, йо. Біз немен сөйлесіп отырмыз анау телефонмен. Просто бізде скайп жоқ та. Еще біз соткамен ойнап отырмық. Бір жастамыз. Ой, ё-моё. Бір сыныптанбыз. Бір сыныптамыз. Бір қыз жақсы көреміз. Ол туралы енді комментарияға жазбаңыздар енді. Қай кім қыз жақсы көресің? Енді біз Жазыңыздар. 50 лайк жиналса ғана айтамыз дейді. Иә, иә, иә. Біз бар ғой. Влог түсіреміз кәдімгі. Иә, иә. Влог түсіреміз енді. Достар, не сіздер осы видеоны көрдіңіздер. Не айтсам болады тағы? Осы сіздер қаяқта тұрасыздар, комментарияға жазып кетіңіздер. Мысалы, біз Елдар, ай, Хантер екеуміз, жоқ, Хантердің шын аты, не Елдар, мен шын атым Әлбек. Ұнаса қай не атын аты, соны жазып кетіңіздер. Соған комментарияға жазып кетіңіздер. Қаяқта тұрасыз, сосын не? Комментарияға жазып кетіңіздер. Неде? Я жазбаса, е. 50 лайк. Ал достар, видеоны бастадық. Ой, ё-моё, арттан өлтіріп кетті біреу. Бір нуб. А? Немене? Тұрмын ғой мен әлі. Елдар. Қой, е, сен соны жақсы көресің бе? Ал, достар, біз не етіп жатырмық анау? Қазір бізде рекламный пауза. Достар, бізде рекламный пауза болды. Енді кешіріңіздер енді, бұндай болып тұрады ғой, болып тұрады. Көкке кір, көкке. Көкке? Я кіре алсам кіремін ғой. Ана жолын аламын. Калаш бар ма, калаш? Өзім көтім. Калашпен емес. Немен Ал? ойнайсың? Легендарный автомат. Калашты ғой. Давай, А? давай. Легендарный депсің ғой енді. Қайдан өзі? Кәме, шығып қайтадан кірейін ба? Неге? Қызылға кіру үшін. Жоқ, кіре саласың. Сондай баг бар ғой, баг, баг, баг. Өзі жүр. Үйлер кіріп жатырмыз. Уа, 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 уа. 2000 жоқ. Давай, көкке ауыс. Ал, шығып кеттім. Көкке ауыс дедім мен саған. А? Көкке ауыс. Е, көкке ауысам ғой. Друзьядан кіре салмаймын ба айтпақшы. Ол туралы ұмытып кете беремін тоже. Не туралы? Ё-моё. Басқа серверге кіреміз ә? Қойшы. Е, жа, осыдан ойнай берейік. Ал, достар, біз рандомға кірдік. Қазір екеуміз Атпа, атпа, атысамыз. Атпа деймін. Атпа. Я, атсайық те, атпағанымыз. Мен емес қой. Не автомат сенде? А, револьвер ма? Жоқ ой. Револьвер. Мына атын ұмыттым. Револьвер емес, револьвер. Кішкентай. Давай, 1, 2, 3. Екі, Я, атсайық те. Кел, атсамыз. Әй, писік, сенде арам ғой. Атсамыз. Ал, 1, 2, 3. Ай, ё-моё, ай, ё-моё. А, бля! Ой, ё-моё. Тигізе алмай тұрсың ғой маған. Ай, ё-моё. Тигіздің, тигіздің. Менде анау неме бір басқа атсаң 10 ба сондай алатын. Лом түсті ма не? А? Лом ба? Бұрынғы ғой. Мені қайдасың сен? Менде аз-аз жейді. О, кімге кірді, кімге кірді? Мен саған ауысып кетейін ба? Ауысып кет. Ауық менде. Ауық? Е, разын ара шығамыз кейін. Біреу келді ма? Ой, ё-моё! Ылғи да про ғой ерді деген. Сен қай командасың? Сен жақта. Кетті, етіп кетті. Тұрсың ба? А? Тұрсың ба? Иә, о, пулемет. Хедшот. Атсай, ат, ат, ат. Жоқ, анауындай қырып жүр ғой немен. Жүргізші, шыға алмақ. Не нахуй, не нахуй, не нахуй. Шыға алмай, жыртып жүр ғой. И снайпер міне менде енді. Қарасай. Кән, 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 кән. Е, өлтіріп кет, қалай өлтіріп кет? Новка дейді. Зря. Оқ аттатады менде. Мынау қайдан келіп алады? Тез-тез келеді ғой. О, қылыш! Бәрі атып қойған. О, Новка. Новка 2090 бірдеме. Револьвер мен, револьвер. Ё-моё. Новка деген бәле болды. Е, мынау шынымен Новка болуы мүмкін. Новка деген кім білесің бе? А? Новка кім екенін білесің бе? Кім? Новка. О, новый автомат. Ё-моё. Ой. Қазір артынан барамын мен. А, новый автоматтан айырылып қалдым. О, бірақ оқпен көтін айырады. Атет қылдыратын. А, афмен өлтіріп кетті. Оқтар бергендер. Снайпермен тұрған адам. Қараса, ешкім черт. Мә! А, жоқ, мен сен екенсің, өлтіріп тастағанмын. Бәленбай адам, бәленбай қылыштап өлтіріп тастағанбыз. Мысалы, револьвер ме? Револьвер ма? Е, менде не болды, қарасайшы. О, фамс. Ал, бізге анау пулемет болады ғой, өзі жай жүреді неге адам? Дәу ғой ме енді? Е, екеуміз де пулемет есть. Е, байқап жүр енді. Ауыр ма? Ауыр ғой. Двойное убийство. А? Двойное убийство деймін. Иә, көрдім, шықты ғой. Е, байқап жүр е. Пулемет ең осы жерде ең қымбат. Ё-моё, келді ғой мынау. Ең қымбат емес е, осы жерде ең мықтысы пулемет қой негізі деймін да. Көп оғы бар просто. Бірақ дальний. Ауықпен өліп қалғансың ғой. Бұларға бару керек. Сенде қандай автомат? Бермеші мына тортына. Пистолет, ауық біреуінде ауық. Мен шалда ғой ол ауық. Өлтіре Ё-моё. береді қайта-қайта. Диглмен өлтіріп тастады. Ә, қырам қазір. Базалардан. Жүрген. Біреуін айырып тастадым. А, артында ол. Біреуін айырып тастадым тағы да. Жіберіп болады. Жо, мен қатып жатырмын. Қанша пик менде? Екеуміз бір-бірімізді 88. өлтірдік. А? Екеуміз бір-бірімізді өлтірдік. Қатып аттым менде. Е, братан, өле салшы, өле салшы, өле салшы, өле. Молодец. Новка 2999 өле салды. Ал, Галил. Мама, қош. Жарайды қазір. 23:00-де жасаймыз. О, қалаш түсті маған. Мейсін? И мал, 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 мынандай тұр екен ғой мынау. Елдар, А, неме дейсің? қалаш түсті, қалаш. Жоқ, 23:00-де. Қолынан жасайды, бітемін ойнап. Сода ма? Е, достар, біз 23:00-де аяқтаймыз. Қанша минут болды? 12 минут. Е, достар. До конца ойнаймыз ғой біз деген. Шикалыш. Үй артында тұр ғой. Ой, ё-моё. Half-Life'дағы пистолетке ұқсайды екен. Мәссаған. Тақ еткізсін бе? Берейін. А, надо, надо дробовик. Е, пулемет қандай дробовик? А, иә. О. Пулемет садақ кете беремін аттарынан. Е, менде ауық түсті. А, Менде ауық. о, Қара, М4 А1. Кән? менде ауық. Ауық. Не очень ғой? Е, оны очень. А, ой, қалай? А, 12. Сырттан мен көздеп аламын да. Сырттан. Е, жүр, қарап тұр, как нетіп тастауы мүмкін Келе ғой. жатыр мал. Жыртып тастадым мен сені мынау. Білесің ба, келесі жолында жыртпаймын туызданы. Бергені жыртпадым. Ой, ой. Молодец. А, келемін, күте тұр. Мынау атын ұмыттым. Fortnite'та бар мынау деген. Fortnite білсеңіздер. Ой, ё-моё, нуб шықты бір. Нубтан Анау қай жаққа қалдым? афка болып отыр адам. Ау? Лом шықты. Адам. Йо, бірінші рет лом шығып тұр менде. Е, братандар, күте тұрыңдар, күте тұрыңдар, күте, күт, күт. Ё-моё. Ә, анау двойной немен жатып тұр ғой. Бля, Қалай тигізе алмаймын, ә? Мә саған хедшот. Ё-моё. Қарсы мен хедшот жасағанмын. Давай, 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 давай. О, АФП. Мә. Өтіріктен хедшот болып қалды. Анау П 90 мен жыртып жүр. Петух па, петух. П 90 мен. Бүкілі негізі петух дейді. Ой, ё-моё. Мен крысовать етемін судың ішінен. Криса болсын де. Хедшот кеткен оны судың ішінен. Өтіп бара жатқан біздің жаққа, иә? Е, Мал кетер. Мал көріп қойды. Сенің кесірінен. Бірақ айтып тастадым десей. Как всегда саған өз үй, анау мынау күшті күшті зат түседі. Неге? Өлтіріп тастадым. Е, бля, мен өлтіріп тастадым. Досым үшін. Саған. Досым үшін өлтіріп тастағанмын ғой. А, біз қызыл екенбіз ғой, мен сені атып отырмын ғой. Ана, анада не так. Ада болса П90. Бұл видео емес, фамс. Вот. Фамс қой мынау деген. Мынау йо. Менде болса снайперка. А? Менде снайперка ғой. Снайперка ма? Снайперка. Снайперка мен. О, міне МК қарасай. М4А деймін ба? Ой, ё-моё. Ана читер, қарашы міне скиніне. Е, Қарасай. блин. Скин осындай ма сенікі? Иә, Профессиональный, легендарный қандай? Профессиональный. Йо. Ешқындасай біреулер. А, Крис мына жақтан келеді. Жо, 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 а, міне. Байтүр, менде мылтық. Юпты. Ой, ё-моё. Азат, ауырып қоямын. Мына жақтан ата тұр. Дробовик еще, ё. Дробовик еще Кетірім. деймін ба? Е, бері кел, Криса. Криса, Криса, Криса. Ей, Криса, өлтіріп Криса, тастады. Криса. Досым үшін өлтіремін А, ғой. қарасай, не мылтық екен менде. Ох, ё-моё, ё-моё, ё-моё. Е, мына жақта бүкілі. Жиналыс өткізіп жатыр ғой. Айтсашы қазір. Ё-моё.